Йоу, детка, бұл ойынның не туралы екенін білгің келе ме? Әрине білгің келеді, сенің дурачок. Так что қара, бұл ойында любой зат бар. Бұл ойында ұйықтап, ұйқысынан тұра алмай жатқан бомжды көруге болады. Паркурды қатты жасап қоятын бір какой-то долбоебті көруге болады. Сальтоны көруге болады. Артте прямой жүрісті көруге болады. Ұйықтап жатқан бомжды көруге болады. Өте керемет көшенің төбелесін көруге болады. Так что, бауыры, любой моментке дайын тұр. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, сіздермен әрине Жаңа Тәңір және Казахи онлайн каналы, достар. Біз қазір Каңбес Аманда. Короче, шодан шыға келе өзі біз Аманданың бір жерде тұрғанын түсіндік, бірақ ол жерде бензопила ұстап тұрған біреу. Так, на. На. Панч, Я. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, сіздермен әрине мен Жан Тәңір. Я, достар, мен қайтып ютубқа оралдым. Және де қазіргі таңда Супер Кигач арнасының жеке парақшасында менің арнам туралы сауалнама жүргізіліп жатыр. Сілтемесі төменде, кіріп дауыс беріңіз. Жаңа жылды жаңа бастама демекші, айтпақшы, мейрамдарыңыз құтты болсын. Ал енді бастаймыз.